Әйел болмаса еркек есінен, еркек болмаса әйел ажарынан айырылады. Әйелдер жайлы айтылатын әңгіме де, қозғалатын тақырып та өте көп. Бір қолымен бесікті, бір қолымен әлемді тербеткен әйелдер жайлы нақыл сөздер мен мақал-мәтелдер қаншама. Назарларыңызға баяғы заманнан бүгінгі күнге дейін мағынасын бұзбай жеткен ата сөздерді ұсынамын. Әйел үйдің қазығы. Әйел ашуланса жеңіледі, еркелесе жеңеді. Үйді 40 еркек толтыра алмайды, бір әйел толтырады. Асыл әйел әрі еркек, әрі қатын. Жақсы әйел теңі жоқ жолдас, түбі жоқ сырлас. Жақсы қатын жаман еркекті адам етеді. Әйел үйдің көркі, еркек түздің көркі. Жақсы әйел ырыс, жаман әйел ұрыс. Ердің асылы күшінен білінеді, әйелдің асылы ісінен білінеді. Әйелді бастан, баланы жастан. Еркекке жүрек керек, әйелге тірек керек. Ақылды әйел күйеуінің ойнап айтқанын ойлап талдайды. Ерге жаққан қатын елге де жағады. Жақсы әйел жарының жақсылығын асырар, жамандығын жасырар. Салақ қатынның үйінен сабақты ине табылмас. Жаман әйел төсегінен белгілі, жаман жігіт есебінен белгілі. Жаман ерден жайдағым жақсы, жаман әйелден бойдағым жақсы. Жақсы әйел жарты иманың. Ерін баққан әйел елінде бағады. Ұятсыз әйел тұзсыз ас секілді. Әйелдің абыройы дақ түспеген ары. Ері өліп ерге тисе елдің жорасы. Ері тұрып ерге тисе беттің қарасы. Бірінші әйел шекер, екінші әйел бекер. Әйелі азған елдің ертеңі жоқ. Әйел ашуланса екі көзіне әлі келеді. Екі әйел басы қосылса, үшінші әйелдің соры. Әйелдің күші жоқ, айласы көп. Олақ қатын оймақшыл, салақ қатын сауықшыл. Долы қатын жылауық, сұғанақ қатын сұрауық.